Мәншүк Мәметова атындағы Қызылорда педагогикалық жоғары колледжі. Байқау практикасы. Күні 6 мамыр. Тобы ФЗ 18, пәні физика. Сыныбы 7. Әдіскер Ермекбайқызы Зарина. Машықтанушы Нәурет Нұрай. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі біздің ашық сабағымыздың тақырыбы күш және оның түрлері. Сабақтың мақсаты: бірінші, күш және оның түрлерімен толықтай танысу. Екінші, күнделікті өмірден күштің әрекет етуіне мысалдар келтіре аламыз. Күшке анықтама беріп кетсек. Күш материалдық нүктеге, немесе денеге, басқа денелер немесе өрістер тарапынан болатын механикалық әсердің өлшемі. Күнделікті өмірде біз күш ұғымы арқылы бір дененің екінші бір денеге әрекетін сипаттаймыз. Мысалы, қолдың допқа, желдің қайық желкеніне, магниттің темірге, судың жүзгішке әрекеті туралы айтуға болады. Сонымен қатар бұл ұғым ауыспалы мағынада да қолданылады. Күш деп, дененің басқа денелер тарапынан болатын әрекеттің нәтижесінде үдеу алатын сипаттайтын және осы әрекеттің өлшемі болып табылатын физикалық шаманы айтады. Тең әсерлі күш деген денеге әсер ететін күш. Жүйелерінің әсеріне тең эквивалентті күш. Тең әсерлі күш. Тең әсерлі күш дегеніміз денеге әсер ететін күш жүйелерінің әсеріне тең эквивалентті күш. Кеңістіктегі үш жинақталған күштің тең әсер етуші күші осы күштерге тұрғызылған параллелепипедтің диагоналімен бейнеленеді. Ауырлық күші. Ауырлық күшінің формуласы F тең mg. Мұндағы M дененің массасы, G еркін түсу үдеуі. Оның модулі шамамен 9,8 метр секунд квадратқа тең. Ауырлық күші дегеніміз денелердің жерге тартылу күшін айтады. Бұл күштің әрекетінен еркін денелер жерге құлайды. Денелердің ауырлық күшінің әрекетінен ғана қозғалуын еркін түсуі деп атайды. Мысалы, доптың ауада жерге түсуінің еркін түсуі деп есептеуге болады. Үйкеліс күші. Үйкеліс күші деп денелер тікелей жанасқанда пайда болатын күшті айтамыз. Қарастырылатын дененің үйкеліс күші екінші дененің бетіне басып қысатын P күшке, демек тректің N реакция күшінде. Үйкелістің беттерінің материалы мен өңдеу сапасына байланысты болады. Серпімділік күші. Серпімділік күші деп дененің пішіні мен көлемі өзгерген кезде пайда болатын күшті айтады. Бұл күш денелердің қысу, созу, майыстыру немесе бұрау кезінде пайда болады. Серпімділік күші әрқашан дененің пішіні мен өлшемдерінің өзгеруін тудырған күшке қарама-қарсы бағытталады. Мысалы, серппені қолымызбен қысып, одан кейін оны бос жібере салсақ, онда серппеде туындайтын серпімділік күші оны бастапқы қалпына келтіреді. Серпімді деформациялар кезінде денеге туындайтын серпімділік күші оның созылуына тура пропорционал. Оқушылар, ендігі біздің түйгенімізді постер қорғау арқылы қорытындылаймыз. Эксперименттік тапсырма. Енді кезекте әр топқа конверт арқылы тапсырмалар таратылады. Құрал жабдықтармен жұмыс істейміз. Бұл эксперимент үйкеліс күшіне және де серпімділік күшіне байланысты болады. Оқушылар, бүгінгі біздің ашық сабағымыз аяқталды. Сабақты түсінбесеңіздер, сұрақтарыңызды қойып кетсеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет.